Ассалаумағалейкум. Еліміз аман, жұртымыз тыныш, халқымыз бай, қуатты болсын. 24 қараша, бейсенбі, Жамбыл облысы, Меркі ауданы, Атабек атындағы мал базар. Жылқы бағаларымен таныс боласыздар. Арнаға тіркелмегендер болса тіркеліп, қоңырауды басып қойыңыздар. Жаңадан түскен видеоларды жіберіп алмайсыздар. Лайкты 1000-нан асырып басайық, ағайындар. Бүгін соғым жылқыларын түсірдім, көбірек сатылып жатқан бағаларын. Видеоны соңына дейін көріңіздер. Қаншадан аға? 150. 150-ден. Еркектер ма? Еркек па? Ұрғашы 150 мың. 3, 4, 5 бас 150 мыңнан сұрап тұр екен. Жабағылар қаншадан аға? Онда 150 мыңнан сұрап тұр, соның бәрі бір. Қанша ағана екеуі? Қанша? 180? 180 ұрғашы. Я, братишка, түсірдім орын. Актер болып кететін шығар ма? Болды, түсіріп тұрмын. 180 қаншаға болады? 150 бола ма? Қаншаға? Қанша? 170 мың. Сұрап тұр екен, 170 мың. Базар нормально. Адам көп. Жаба қаншаға? 200 сұрап тұрмын дейтін аға. Шет жағынан түсірмесем, жүруім мүмкін емес болып кетті. Қанша? 270. Ұрғаш еркек? Ұрғаш. 270 мың сұрап тұр екен. Полтора. Ол қалай жүрді соқты? Қанша әке? Сен түсіріп жатқан жоқ? 190. 190 ма? Түсірмеймін ба? Базары жақсы сатады дер. 190 мыңнан дейтін алар. Сатыла ма аға? Қанша? 850. Жасы? 5 жасар. 5 жасар. Аяқтары сау, е? Сау, бүкіл дене сау. Көкпарға салынбаған. Көкпарға салынбаған дейді. Телефон нөміріңізді қалдырасыз ба? Телефон нөміріңізді? Қазір ол кісінің нөмірі жоқ менде. Ол кісінің нөмірі жоқ па? Онда видеоның соңында алып қалдыра саламын ғой аға. Келем ғой, е? Ассалаумағалейкум. Сатыла ма? Қалайсың, брат? Жақсы, өзіңіз. Сатыла ма? Қаншаға? 1,5. Жасы? 6. Аяқтары сау, е? Телефон нөміріңізді қалдыра аласыз ба? А? Телефон нөміріңізді қалдыра аласыз ба? 8778 208 20 42. Мерке, е? Мерке, әйбәт. Саудаңыз болсын. Ассалаумағалейкум. Қаншаны үшеу? 430. 430. Не бұл? Байтал, нан? Байталдар. Байталда. 430 мың сұрап тұр байталдарды. Иә, ютубқа. Тараздың шыға ма? Кеше түсірдім ғой, дүйсенбі күні. Қанша? 270. Сендерді түсірейін ба? Сендерді түсірейін ба? 270 мың сұрап тұр. Қаншадан аға? 550? Үшеуінде ма? Маған 550, маған 400. Арғысы? Арғысы 500. Қараның 500, ортасында 400, ар шетінде 550 сұрап тұр екен. Сатыла ма аға? Қанша? 600. 600. Жасы? Дөне. Телефон нөміріңізді қалдыра аласыз ба аға? 8775 546 50 52. Мерке, е? Дөне. Әйбәт екен. Жүрісі бар аға, е? Әйбәт па жүрісі? Малға мінсеңіздер болады. Тай қанша? Білмейсіз ба? Şimdi. Қанша дейді? Аға, айтар бағасын. Бағасы қанша деп отыр? Бағасы қанша деп отыр? Ассалаумағалейкум. Қанша? 700. 700 мың. Жасы қанша мына? Екінші тума ғой. А? Екінші тума. Екінші тума ма? Қолыңыз 700 мың. Бірінші тума шығады. А? Бұл хазинада келдік қой, хазинада жылқылар ғой. Біреу үйде тұр, бұдан үлкені бар қолында. Қолында ма? Тай, почти мынандай. Тайы ма? Тай. Ол да сатылады. Міне мына жерде. Жақын жерде. Все, саудаңыз болсын. Қанша? Соңғы қанша? 430. 430 байтал ма? Құнажын ба? Құнажын байтал. 430 сұрап тұр екен. Соңында өтіп жатқан бағаларын да түсіремін ғой. Құнажын байталдары. Барлықтарыңыздың қарайтындарыңыз осы. Құнажын байтал, дөнежін байтал ғой. Еркек пішпе ғой. Еркек таза. Қаншадан аға шүйі? Әртүрлі баға ғой. Қаншадан бірінші тұр? 550. 550 мың алатын. Қаншадан аға шүйі төртеу? Қайсысы? Мынау. Мынау 480 мың. 480. Буаз ба? Мыналар буаз. Буаздар қаншадан? 520 мың. Буаздар 520 мың. Байтал ішінде бар ма? Я бие ма? Бір туған биелер. Бір туған биелер. 520 мың. Үшеуі буаз екен. Бір туған биелер үшеуі. Мен малымды тындырып алайын. Қанша аға? 470 мың деп жатыр. Буаз. 400 бие, е? Буаз бие 470. Жасы қанша болды? Жасы екінші тума. Екінші тума. Қазір буаз биелер көбейіп жатыр базарда, е? Саудаңыз болсын. Құлды биелер бар. А? Құлды биелер. Қанша бұлар? Қанша сұрап отыр? 650-ден батады? 650 мың. Құлынды биелер. Екеуіне 580 мың бола ма? Ассалаумағалейкум. Тоқылдасып жүрмеймін екен. Қанша анау? 480. 480. Өнесің ғой деймін, е? Құнажын бар. Қысыр, е? Қысыр ма? Қысыр. Өнесің бар. Бойдар. Өткен апта келген пішпе ғой деймін. Пішпе ма? Пішпе. Өткен апта келді ғой сол. Қанша аға? 850 бар. 850. Бойы бар мынаның. Пішпенің. Номерін қалдырған өткен апта. Қанша? 1,8 миллион 8. Жасы қанша? 5 жасар. Әдемі қарайды. Телефон номерін қалдырасыз ба аға? Телефон номеріңізді айтыңызшы. 8 708 195 91 82. Қай жердің малы? Майкамат. А? Қай жерде? Ортада барамыз. Ол барған жоқ па ол жерге? Қазір сұрап номерін қалдырам ғой. Ассалаумағалейкум, қанша? 500 сұрап. 500. Полтора шықтай. Саудасы бар. Саудасы бар. Алты жүз сексен сұрап тұр екен. Жасы қанша бұның? 7 жасар. 7 жасар. Мынау кімдікі? Сіздікі ма? 2 миллион сұрап тұр ма? 2 миллион сұрап тұр. Қаншаға? Ана иесі анау. Ана жігіт. Қаншаға анау? 700-ден сұрап жатыр. 700-ден? 700-ден сұрап тұр дейді. Семіз жылқылар. Ассалаумағалейкум, қанша? Қанша? 700? 700 мың. Тай қанша тай? YouTube, YouTube. Рахмет, рахмет. Базар KZ қой, YouTube аға. Қанша сұрап отыр биеге аға? 630 мың. 630 мың. Тайлар қаншадан? Ау. 400? 450-ден дейді. Сұрап тұрған бағасы саудаласса болады ғой. Қалайсың? Жақсы, өзіңіз аға. Ассалаумағалейкум. Кімдікі? Менікі. Қаншаға? 630 мың. 630. Жасы? 5. 5. Саудаңыз болсын. А? 500 Мына мал сатылды. Сол қанша кетті бұл? 500. Сатып кетті ана екеуі? 500. 500 түсіріп беремін. Мынау сатылыпты. Қаншаға? 450-ден бауыр. 450-ден. 1,5 жас. Тайлардың бәрі 450 сатып тұр ғой. 450, 400. Байланған сондай сұрап отыр. Бля. Екі тай қаншаға? Екі тай менікі. Қанша? 480. 480. Ұрғашы ана еркек. Бір ұрғашы, бір еркек 480 сұрады. Ой. Қар түссе тағы көтеріледі ғой, е? Көтеріледі ғой. Күн жылы болып тұр ғой. Ет керек болды ма? Ет керек болып тұр. Тайлардың бағасын естіңіздер ғой, е? 450, 480 сұрап жатыр. Қаншаға? 650. 650 екен. Evet, fili fili. Сіздердікі ма? Қаншадан? А? Ақ қаншадан екеуі, торы екеуі? Ақ мынау айғыр ішінде. Айғыр ма? Қанша? 700 сұрап. 700. Арғысы? Торы. Торы, иә. Аны 640 сұрап. 640. Қай жерден келген малдар? Олар негізі Россиядан неден келген, Алтайдан келген. Алтайдан келген. Жайын сен. Саудаңыз болсын, а? Сіздікі ма? Ой, ассалаумағалейкум. 2 миллион сұрап жатыр. 2 миллион сұрап жатыр ма? Бұны да қазір соңында номерін қалдырамын ғой. Кім? Кімдікі аға? Қаншадан? Ассалаумағалейкум. 550-ден 570-тен. 550, 570. Ордақ 4 ай тұрған, полторашка. Полторашкалар, е? 550, 570. 550. Телефон номеріңізді қалдыра аласыз ба? 707 877 172 172 36 36 88. 88. Қай жерде болды мал? Мерке ма осы? Меркенікі ма? Тараздан. Тараздан. Полторашкалар. Құнажын байталдар, дөнежін байталдар 570-580 сұрап кеткен мыналар. Полторашкалы тайлар да бар. Неміз жоқ оның. 220-да. 220-да. 220 мың. Чаждан түскен тайлар. Чаждан түскен жерлер бар. Номеріңізді қалдыра аласыз ба? 702 8702 652 652 56 56 33. 33. Мерке ма? Аха, Мерке. Саудаларыңыз болсын. Мына жанда да бар екен, қарашы. Қаншадан? Әртүрлі. Крупка қанша болады? Крупка 220-дан. 220-дан. 12 бас. Ұнамаған тастап кетті. Ұнамаған тастап кетті. Бүгін не істеп отырсың сен? Ютубқа ғой. Ой, ютубқа болсын кете бересің. Саудаңыз болсын аға. Айтқаның үшін. Мына кімдікі екен? Сіздікі ме аға? Жоқ. Алдыңыз ба аға? Қанша болды? 250-ге сатылды дейді. Қанша аға? А? Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Екі сұрап тұрсыз ба? Иә. Жасы? А? 9 жасар. 9 жасар. Шудан келдіңіз ғой аға, иә? Жоқ, мен танымайсың ба не? Тик-токта атақты шыққан ғой. Иә, көрдім ғой аға сізді. Иә, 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 көрдім. Телефон нөміріңізді қалдырасыз ба аға? Қалдырмай қойдым. Жақсы. Қалай? Жақсы. О, кісіні жинақ тауып алады беріп қалдырады. Е. Сатылады ма? Сатылады ма? Қанша сұрап отырсың? Бір жарым. Бір жарым дейді. Жасы қанша бұның? Мына. Номерін қалдырасың ба? Керек жоқ. Қанша аға? А, сіздердікі ма? 750 мың дейді. Мына екен 600-ден сұрап тұр. Денежім байтал бар. Қаншадан? 430. 430-дан бергісі. Арыс 450. Сұрап тұрсың, сауда бола ма? Саудасы бар. Айта бер номерін. 5 ай тұрған тайлар ғой. 5 ай тұрды ма? 8700 8700 241 241 99 99 27. 27. Қай жерде болады? Үйде де бар. Мерке ма? Үйде де бар дейсің ба? Қанша бас бар? 10-15 бас бар. Қалтырақта ғой, е? Сауда. Меркеде келіп алсаңыздар болады. Үйге барса бағасы ұшпай ма? Жоқ, ұшпайды. Ұшпай ма? Келтіреміз дейді. Семіз. 5 ай тұрды дейсің ба? 5 ай тұрды. Саудаң болсын. Дөне 400-700 сұрақ керек. Мына шетіне көрсетейін десең, күннен көрінбейді жөнді. Қанша болды аға мынау? Аға қанша болды? 430. Буаз байтал ма не? 430 мыңға сатылды мынау. Қаншаға? 470 мың. Қай канал? Базар KZ. Өтпей тұр әлі. Түсіріп қой. Миллион 300 дейсіз баға? Жас қанша бұның? 3 жасар. 3 жасар? Жақсы екен. Аяқтары сау. Тап-таза жылқы. Номеріңізді айтыңызшы аға. Түнде телефон номеріңізді. 707 8707 354 27 09 27 09. Bismillah, buyurgan жігіт мінеді ғой. Машалла. 1 миллион. 1 миллионға берілмей тұр жігіттер. Бермейсіз ба? 1 миллионға сұрап отыр, бермеймін дейді. 1 200 000 ба ой? Аға, ой, 1 200 000. 1 200 000. А? Аты ақтан ал. Аяғы сау. Аты ақтан ал деймін. Ақтан ал дейсіз ба? Ақтан ал, аты. 3 жасар. Ақтан ал. Жақсы екен. Бұйырған жігіт мінез, құда қаласа. А, тісін көрсетіңізші. Міне тісі, 3 жасар. 3 жасар, әлі айт. 3 жасар жігіттер, ашығын айтып отырмын. Evet, evet. Ютубта түсірем ғой бағасын. Ал, түсіріп қояйын ба? Қайсы, мынаған ба? Қанша сұрап жатсыз? 650-ге бер, 650-ге 20 бер. Бермей тұр ма? Аха. 620-ға бермей тұрмын дейді ғой. Туғандармен бірге келген ғой. Алло. Өзі адам көбейген. А, жоқ, қымбат масқара. Бірақ өтпей тұр. Осы нелерде жаңағы. Ана өтті ғой деймін. Андағыдай жоқ. Сатылды ма? А? Қанша болды? 2,5. А? 450 болды. 2,5 450-ге сатылды, е? Тай ма бұл? Мынау ма не? Тайға тай. 450-ге сатылды мынау. Бағана 450-ден 470-ден сұраған тайлардан ірі бе бойы? Бордақы ат бар. Жоқ, ана жерден ірі деймін. Ориентир алсын дегенім ғой, камерадан түсінбейді ғой ол. Білінбейді ғой, бойы қанша. 450-ге сатылыпты. Меркі базарына келіңдер деп. Иә, Меркі базарына келіңдер. Осы соғым жағында осы жерде байланған жақтарда адам аз болушы еді, қазір көп адам, иә? 445 аға, иә? 445 мыңға сатылды. Тай ғой. 600 мың сұрап тұр екен. Жасы қанша? 3 жасар. Нан ғой, дөнен шығады, е? 600 мың сұрап тұр екен. Дөне жүн байтал 545 мың сатылды. Байланған ғой, жақсы семіз екен.